Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Selamu aleykum, kıymetli Müslüman bağırlar. Jalpı Müslümanlarda iki kuanıştı miram var. Sonu birincisi Kurban ayt bolsa, ikincisi Oraza ayt merekesi. Aldımenin bu ayttın hükümeti ortalayık. Ayt bu bizim Hanafi mezhebi boyunca oku vacip. Ayt günde ayt namazını oku vacip. Ayt günü gusul kıyınıp kelu, jaqsılap juunup kelu sünnet amaldardan jatat. Jäne de bu ayt günü könülde jüru kerek. Bu ayt günü yaumul farah kuanatın könülde jüretin kün. Бұл айт екенін балдарға қазірден бастап сезіндіру керек. Айт мейрамы екендігін, мұсылмандардың мейрамы екендігін жүректеріне осылай сыйлықтар беріп арқылы, бұл айт күндері түрлі-түрлі ойын-сауықтарға бала-шағамызды алып барып ойнатып, сондай бір бала-шағамызбенен, отбасымызбенен көңілді өткізуге әрекет қылу керек. Және бұл айт күнде ғұсыл қиынып келу сүннет амал, жақсы киімдерді адам өзінде ең жақсы өйен әсем болған киімдерді киіп келу мұстахаб, яғни жақсы көрілген амалдардың бірі болып табылады. Одан кейін бұл айт күні әтір сеуіп келу, жақсы-жақсы иіс суларды сеуіп мешітке келген кезде бір хош иіспенен келу де бұл да жақсы көрілген амалдардың бірі болып табылады. Және де бұл айт күні ораза айт күнінде бір нәрсені жеп үйден жеп келу, яғни тәтті құрма болсын немесе тәтті нәрселерді жеп келу бұл мұстахаб амал, жақсы көрілген амал. Ал құрбан айтта керісінше, құрбан айтта үйден ешнәрсе жеп шықпайды. Мынау құрбандықтың бір етінен дәм тарту мақсатында. Енді бұл құрбан айтта араздасып қалған, ренжісіп қалған туған туысқандарын алдарына барып, бір кешірім сұрап, және де бір сыйлық беріп, жалпы туған туысқандардың да жүректеріне осындай бір қуаныш сыйлайтын күн. Себебі, білесіздер, бұл туған туысқандарменен жақсы қарым-қатынаста болу керек. Бұл осы туған туысқандарменен жақсы қарым-қатынасты нығайту үшін осы айт мейрам үлкен бір септігін тигізеді. Алла тағала баршаларымызды құлшылық ғибадаттарымызды қабыл етсін, екі дүние жүздерімізді жарық қылсын. Ассаламу алейкум, рахматуллахи тааля ва баракатуху.